Ал тамылжыган табигат менен эрекшеленетин Көкше өңүрүндө жылдагы дәстүр боюнча кус белгилердин халкаралык сайысы өтүп жатыр. Оган элибиздин 9 облусу менен 2 каласына жана Кыргызстан, Монголия, Венгриядан жиналган 100ге жуук саятчы катышып жатыр. 3 санат боюнча 59 бүркүт, 12 каршыга, 16 ителге жарышка түштү. Бүгүн сайыстын жартылай финалдык кезеңдери өттү. Атакты бүркүтчү Мәсіп Батырханұлын эске алууга арналган турнир биыл осы мен 21-ші рет ұйымдастырылып отыр. Менің әкем бүркітші болды, атам бүркітші болды. Мен өзім көріп өскенім бүркіт болды кішкентай кезімнен. Осы 6 жасымнан бастап бірінші атқа үйрендім, 8 жасымнан бастап осы құсты баптап үйрендім. Көкше еліне 4-ші мәрте келуім. Көкше жері өте керемет, табиғаты мен жалпы осы Біржан Сала ауылында болып жатыр. Қазір маған бәрі ұнап жатыр, барлығы жоғарғы деңгейде.